Қазақстан премьер-министрі Олжас Бектенов ұлттық экономика, қаржы, төтенше жағдайлар және денсаулық сақтау министрлерін таныстырды. Үкімет басшысы премьер-министрдің орынбасары ұлттық экономика министрі Нұрлан Байбазаровқа ведомство алдында ауқымды және амбициялық міндеттер тұрған атап өтті. Мәди Такиевті қаржы министрлігінің ұжымына таныстыру барысында бұл құрылымның мемлекеттік басқарудағы маңызды органдардың бірі екенін айтты. Шыңғыс Әрініфке төтенше жағдайлардың алдын алу шараларын күшейту қажеттігін еске салды. Ал денсаулық сақтау министрлігінің ұжымына Ақмарал Әлназарованы таныстыру кезінде ұжымға саланы жаңғырту және одан әрі оның тиімділігін арттыруды тапсырды.